Қытымыр қыста өрт қаупы айтарлықтай артатыны белгілі. Ақаулы пештер, түтін мұржалары және басқа да жылыту құрылғылары апатқа апаратына айдан анық. Осындай олқылықтарын алдын алуға байланысты облыста төтеншеліктер арнай рейд ұйымдастырды. Өрт қауіпсіздігі ережелерінің негізгі талаптарын түсіндірді. Өртке қарсы қызметке хабарлау қажет. Рысбек Батыр көшесін бойлай орналасқан көп қабатты үйде 100-ге жуық отбасы тұрақтаған. Бүгінде олардың 50 ғана көгілдір отынды пайдалануда. Өзгелері газ құбырларын қостыруға қауқарымыз жоқ. 100 мың теңгенің өзі қалтаға салмақ салады деп отыр. Сондықтан рұқсат етілмеген электр жылытқыштары мен пештерді, газ цилиндрлерін пайдалануға мәжбүр. Десе де аталған себептермен 3 жыл бұрын дәл осы пәтерлердің бірінде жарылыс болғаны белгілі. Третий этаж. Үшінші қабатта газдың кесірінен жарылыс болды. Адамдар еш нәрсесіз қалды. Пропанның кесірінен болды. Мен күнде айтамын, газ жүргізіңдер деп. Көбісінің ақшасы жоқ, ал несе оларға берілмейді. Бізде газ үшін үнем ұрыс. Менің ешкімен ұрысқым келмейді, тек қауіпсіздік сақталса деймін. Өткен жылы Жамбыл облысында дәл осы газ баллондарына қатысты 17 төтенше жағдай тіркеліпті. Оның үші жарылыс дерегі. Мұндай оқыс оқиғалар биылда орын алған. Мәселен, Қордай ауданында жеке тұрғын үй кешенінің бірінде газ баллоны жарылды. Салдарынан жақын маңда жұмыс істеп жүрген жұмысшыларды күйік шалып, терезелер сынып, үйдің қабырғаларында жарықтар пайда болған. Ал төтеншеліктер осы сынды оқиғалардың алдын алу мақсатында облыс тұрғындарымен кездесулер өткізіп, өрт қауіпсіздігі техникасын түсіндіріп тұрады екен. Оларды пайдалану кезіндегі өрт қауіпсіздігі талаптарын қатаң сақтау бойынша нұсқаулықтар мен үгіт-насихат жұмыстарын жүргіземіз. Негізі осы көп пәтерлі тұрғын үйлерде газ баллонды пайдалануға тыйым салынған. Рейд соңында сала мамандары тұрғындарға тағы да ескерту жасады. Көгілдір отын құбырдан шыққан жағдайда жарылыс немесе уланып қалуы мүмкін екендіктерін жеткізді. Сол үшін де қауіпсіздік шараларын жүргізіп сақ болуға шақырды. Ал төтенше жағдай туындаған кезде дереу 104-ке қоңырау шалып қарушыларды шақырту керек. Мерей Баят, Елдір Мұхтаров, 7-7.